Құрметті оқырман, әңгімені тыңдамас бұрын арнаға тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Екі тағдыр, бір сезім. Қалайсың жаным, жақсы барып қайттың ба? Деп күйеуім мені есіктен күлімдей қарсы алды. Көңіл күйім төмен болса да, мен оны білдіртпеуге тырыстым. Алғашқы жүктілігім болғасын ба, кейде тез шаршап, кейде өзімнен өзім жылағым келіп тұратыны бар. Бүгінде көңілім құлазып, жүрегім әлденені сезгендей шаншып мазамдала бергені. Мен аяқ киімімді шешіп, күйеуіме қарап езу тарттым. Бәрі жақсы. Дәрігер папасына айтыңыз, балапаны бұзық болмасын деп ескерту жасады. Бұны естіген отағасы мәз. Ішімді алақанымен сипап, біздің бала бұзақ емес, әншейін маған тартқан белсенді жігіт қой, деп мені қолымнан ұстап ас үйге қарай жүрді. Үйде қонақ бар, дастархан басында отырып біраз нәрселерді талқылап тастадық. Жүр, мен сені таныстырайын, деді. Мен ас үйдің табалдырығын аттай беріп, талып қалуға шақ қалдым. Үстел басына жайғасқан қонақ маған жат адам емес еді. Енді өмірімде оны жолықтырамын деп ойламаппын. Қонақтың да түрі бірден өзгерді, сірә. Оның да мені көретіні жоспарда болмаса керек. Танысып қойыңыз, жәке. Перизат келініңіз осы кісі. Жомарт менің көмекшім. Менің бизнес жолымдағы алғашқы демеушім, қолдаушым. Жалғас Маратұлының кенжесі. Енді менімен бірге жұмыс атқарады, деп отағасы біздің кейпімізді аңдамай бір-бірімізді таныстырып әлек. Таныстыз ишараты жасап, қолын созса да Жомарт онынан тұрмады. Енді ғана байқадым. Ол үстелді бойлай қойған орындықта емес, мүгедектерге арналған креслода отыр екен. Жүрегім біртүрлі болып шаншып кетті. Мен жауап ретінде басымды изеп, киімімді ауыстырып келейін деп ас үйден шығып кеттім. Көз алдым бұлдырап барады. Шағын дәліз ұзақ болып, мен жатын бөлмеге әрең жеттім. Біліп болмайтын жұмбағың көп, тағдыр неткен сұм едің. Бір болуды жазбапсың, не үшін жолықтырдың? Сенсіз өмір мәнсіз екен түсіндім жаным. Маған мәңгі жар болуға келсейсің бе? Деп әдемі сақинасы бар қобдишаны ұсынған Жомарт күлімдей қарады. Әрине, оған жар болу арманым еді. Бірақ бір жағынан кешқұрым саябақта машина ішінде мұндай ұсыныс жасайды деп ойламандықтан сасып қалсам да, қуанышымды жасыра алмай басымды шұлғи бердім. Әрине келсемін. Ол мені құшақтай алды. Мен ертең ата-анама жетіп, саған құда түскізем, сосын сені өзімен Алматыға алып кетем, деп ол мені ұзақ сүйді. Сол кеш өмірдегі ерекше кештердің бірі болатын. Жомарт алматылық жігіт еді. Екеуміздің таныстығымыз да қызық. Вокзалда, Алматы-Астана пойызын күтіп отырғанда, танысайық, деп жанымнан айналшықтап кетпей қойған еді. Одан кейін жолсеріктермен келісіп пойызға отырып алыпты. Бейтаныс қыз үшін осыншама әбігерге түскен жігіттің әрекеттері тұрпайы көрінгенмен, сол таныстық үлкен махаббатқа ұласқан болатын. Ол Алматыдан әдейілеп, апта сайынғы демалыстарда көлігімен Астанаға келіп тұратын. Шаршайсың ғой, осы апта келмей-ақ қойсайшы, деген кездерімде, сен мені сағынбаймысың? Деп жас балаша ренжіп қалатын. Таңертеңде ол Алматыға жол жүріп кетті. Оның хабарын тағатсыздана күтіп мен қалдым. Бірақ ол хабарласпады. Шыдамым таусылып телефон шалып едім, абонент байланыс аясынан тыс жерде дегеннен басқа жауап алмадым. Дей тұра, үмітімді үзбей, телефонды бір сәтке де жанымнан алыстатпай ұзақ тосып жүрдім. Бірақ арада бір ай өтсе де Жомартынан хабар ала алмадым. Тәуекелге бел буып, Алматыға өзім аттандым. Бір-бірімізді бір жылдан бері білсек те, ата-анасын, достарын танымағаныма өкіндім. Үйінің мекен жайын арадағы әңгімеміз арқылы білетін едім. Ұшақтан түскен бетте тұспалдап сол жерге бардым.
Жомарттың тұрмысы жақсы, бай қуатты жанұяның перзенті болатын. Дарбаза алдында мені күзетші күтіп алды. Келген жайымды, аты жөнімді сұрап алғаннан кейін, күте тұрыңыз, деп өзі ішке хабар берді. Жарты сағаттай уақыт өткен соң күтуші әйел келіп, соңымнан ер, деген ишарамен мені үйге кіргізді де өзі қайта шығып кетті. 2 қабатты үлкен үйдің кіреберіс дәліздің ортасына аппақ диван қойылған екен. Мен зарығып күтіп жүрген Жомарт сонда отыр. Осыдан 1 ай бұрын ғана бәрінен де ыстық жаныма жақын жанның бүгінде түсі суық. Мені көріп ол қабағын түйді. Мен әрі қарай аттай алмай орнымда тұрып қалдым. Айта бер, деді ол бейне күнде көріп жүрген адамындай. Аузыма сөз түспей мен ұзақ тұрып қалдым. Үнсіздікті Жомарттың өзі бұзды. Перизат, сен мені текке іздеп келдің. Хабарласқым келсе өзіме хабарласар едім. Яғни зауқым соқпағаны, уақытыңды босқа кетірудің қажеті жоқ еді. Көңілімде, жүрегімде орын алған үміт пен үрей аралас сол бір сезімді сөзбен жеткізу тіптен қиын болатын. Аман есен көргеніме бір қуансам, мына сөзіне әрекетіне ызаландым. Мен не дерімді білмей, оң қолымдағы сақинаны шешіп, жанына бардым да, диван алдында тұрған кішкентай үстелдің үстіне қойып, бар болғаны, мынаның қажеті қанша еді, дедім. Ол күлді. Бұрын оның күлкісін ұнататын едім. Қазір мына орынсыз күлкі бетіме түкіргенмен бірдей көрінді. Мен айныдым. Қателік жасаппын, деп ол мырс етті. Бар айтарың осы болса, Қалима сені шығарып салсын, деді ол. Бұрынғысынша суық қалпында. Қажеті жоқ, өзім кете берем, деп кілт бұрылып артыма қарай шығып кеттім. Ол да орнынан тұрмады, қош та демеді. Мен құсалықпен күн кешіп ұзақ қайғырдым. Кейде екеуміздің кездескен күнімізге лағнет айтқан кездерім де болды. Кейіннен Медетті кездестірдім. Мен оны Жомартты сүйгендей сүйе алмадым, бірақ ол мені құлай сүйетін еді. Екеуміз шаңырақ көтердік. 2 айдан соң тұңғышымыз өмірге келмек. Бақытты едік. Тағдыр тағы оны не үшін жолықтырды? Мен көзімнің жасын сүртіп, төсектің шетіне енді отырған едім, бөлмеге Медет кірді. Жаным, саған не болды? Деп ол мені құшақтай алды. Ештеме, әншейін. Көңілім бір түрлі құласып тұрғаны, деп мен күйеуімді қатты құшақтадым. Оның шексіз махаббаты үшін құрметтейтін едім. Айтпақшы, қонағың қайда? Жомарт па, асығыс бір істері шығып, сомен кетіп қалды. Негізі ол өте жақсы жігіт, деп жолдасым арқама көрпе жапты. Жақсы. Иә, өте тамаша жігіт. Папасы да алтын адам. Кейін таныстырамын ғой, деді де күйеуім менің жаныма отырды. Қолымды алды. Бұл жігіттің де кешпегені жоқ. Осыдан бірнеше жыл бұрын бір қызға ғашық болған екен. Айтпақшы, сенің жерлесің астаналық. Сөйтіп екеуі үйленбекші болады. Күйеуім маған таныс әңгімені бастай жөнелді. Жаңағы қызға сақинасын сыйлап, құда түсемін деп кеткен кезінде бұл бейбақ жол апатына ұрынады. Содан осы 2 аяқтан қалады, деп Медет бір тоқтады. Жүрегім зу ете қалды. Басында басты кейіпкерім мен ұқсаған әңгіме, енді мен білмейтін арнаға бұрылған тәрізді. Ал қыз ше? Дедім мен жолдасымның көзіне тіке қарай алмай. Қызда, әрине кінә жоқ. Ол сорлы бұны Астанадан іздеп келсе керек, бірақ бұл қыздың тағдырын байлағысы келмей, мүгедек екенін білдіртпей, ебін тауып қызды қуып шыққан көрінеді. Тамағыма бірдеңе келіп тіреліп қалғандай болды. Көзімнен аққан жасты жолдасыма түсіндіре алмасымды біліп, мен оның құшағына тығылдым. Жаным сол, көңілің онсыз да құласып тұрғанда бекер айттым ғой саған. Уайымдамашы, жақында сол қыздың тұрмыс құрғанын естіп, бұл да ес жиған көрінеді. Әйтеуір сол бақытты болып кетсе, мен де өмірімді өз-өзіме кінә артпай жалғастыра беремін деп шешіпті.
содан міне жұмысқа тұрды. Мен де оған барынша көмектесуге тырысам, деп ол алақанымен менің көз жасымды сүртті. Сен одан да айтшы, дәрігер біздің балапан туралы тағы не айтты? Мен үндей алмадым. Өйткені енді ештеңе айта алмастай күйге түскен едім.